Келес ауданының ішкі саясат, мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі тарапынан биыл жыл басынан бері 400-ге тарта іс-шаралар ұйымдастырылса, карантиндік шектеулерге байланысты соның басым бөлігі онлайн режимде өткізілген. Ал Талдықорған қаласында өткен Мұқағали Мақатаев өлеңдерін оқудан республикалық байқауында келестік Фатима Садуақасова бірінші орынға ие болған. Бұдан өзге Түркістан қаласында өткен Нұр шашқан бүлдіршіндер атты бишілер байқауында Айым би тобы баш жүлдені жеңіп, аудан мерейін асқақтатып отыр. Келес аудандық ішкі саясат, мәдениет және тілдерді дамыту бөліміне қарасты жалпы саны 45 мәдениет нысандары жұмыс жасайды. Ал олардағы мәдениет саласы қызметкерлерінің жалпы саны 150-ге жуықтайды. Аталмыш ұйымдарда 58 үйірме, 7 жанр бойынша жұмыс жасаса, оған қатысатын жас өнерпаздар саны 1700-ге жеткен. Осылай деген ауданда ішкі саясат, мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі басшысының орынбасары Ербол Назаровтың айтуынша, биыл Талдықорған қаласында өткен Мұқағали Мақатаев өлеңдерін оқудан республикалық байқауда аудан өнерпазы Фатима Садуақасова бірінші орынға ие болған. Жалпы біздің бөлім, Келес ауданының ішкі саясат, мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі 10 бағыт бойынша жұмыс атқарып келеміз. Ішкі саясат жағынан 5 саланы, мәдениет саласында 5 саланы. Ya, osu bağıtta bizde hazır atkar jatkan jumısımızda bilgi, jılgı, jıl basından bastap şarlar jospar bekitilgen. Sonra bekitilgen jospar'a zeyde jumıs atkarlık gelip. Onun içinde bizde hazır no, negizden birinci kezekte bizim no, odamızın sayasi ahvalın turaqtılığı, ol jerdegi bizim özümüzdegi jağa etnosaralık karım-kapınastar, o yerde özü ұлт өкілдері, бізде мына 5 өзі ұлт өкілдеріне құрылған бірлестіктер бар. Солармен жұмыс жасаймыз. Біздің ауданда көптеген іс-шараларға қатысып, белсенділік танытып, тығыз орналасқан елді мекендерінде о жерде апарып, спорттық ойындар, басқа да іс-шаралар өткізіп жатады, кездесулер өткізіліп жатады. Оның бәрімен қарай біздің мынау қазіргі ауданымызда мәдени іс-шаралар биылғы жылғы, жалпы жыл басынан бері бүгінгі осы 8 айдың қорытындысыменен біз қазір 377 жалпы іс-шара өткіздік. Енді 16 жалпы мәдениет үйлері мен клубтарымыз бар, 27 кітапханаларымыз бар, аудандық кітапхана, аудандық балалар кітапханасы және ауылдық кітапханаларымыз бар. Жалпы осы 377 іс-шараның ішінде негізінен барлығы онлайн түрінде өткізіліп жатыр. Мына өзіңіз білесіз, біздің даталы мерекелерімізге байланысты оның барлығын онлайн түрінде өткізіліп жатыр. Әрбір біздің ауылдық мәдениет үйінің қызметкерлері, кітапхана қызметкерлері болсын, біздің жастарымыз бар, осылардың барлығы өздерінде сол даталы мерекелерге болмаса бекітілген іс-шара жоспарына сәйкес өздерінің іс-шараларын барлығын толыққанды онлайн түрде өткізіп жатыр. Енді ішінара біздің кейбір кездесу жиындарымыз бар. Ол енді әрине мына әзірге жағдайға байланысты жаңағы талаптарды сақтай отырып өткізіліп жатыр. Биылғы жылға осы мәдениет үйінің, өздеріңіз көрген мәдениет үйінде биылғы жылға күрделі жөндеу жұмыстарына аудан әкімі қаржы қарап осы жергілікті бюджеттен қазір таңда түрлі жөнде жұмыстар жүріп жатыр. Қазір өздеріңіз көріп шықтыңыздар, бұл осы қазан айының соңында табыстау жоспарлап отыр. Бұл жөнінде біз аудан әкіміне жалпы мәдениет саласының қызметкерлері тарапынан үлкен алғысымызды білдіреміз. Бұл деген мәдениетке көңіл бөлу деп ойлаймыз. Сондықтан біз аудан әкіміне үлкен алғысымызды білдіреміз. Және енді жалпы бізде биылғы жылға мынау тілдерді дамыту орталығы бар бізде. Осы тілдерді дамыту орталығы, жастар орталығымыз бар, кітапхана бар, мәдениет үйі бар. Осы салада әр мекеме өздерінің жаңағы бекіткен жоспарларына сәйкес жұмыс атқарып келеді. Биылғы жылы осы мынау алдағы уақытта енді келер жылға алла бұйыртса деп отырық, мына ғимарат күрделі жөндеу жұмыстарын өткеннен кейін бізде мынау 40 жылғадан астын тарихы бар Келес халық театры бар. Осылардың осы жерге мына қазір пандемия
байланысты қазір халық жинап өткізіп жатыр, бірақ дайын қойылымдары бар, осыларды халыққа тартып өтетін болады алдағы уақытта. Бұл енді келесі жылдың еншісіндегі дүниелер. Мынау тілдерді дамыту бойынша біздің орталығымызда өздерінің арасында жаңа іс-шаралар өтіп жатыр, облыстық іс-шаралар өтіп жатыр, осыларға барып қатысып жүлделі орындар алып жатыр. Кешегі күнде облыстық театрлар фестивальдері болды, ол жерге барып қатысыпайды. Мәдениет үйі бойынша кітапханаларымыз қатысып жатыр. Біздің биылғы жылға мына кітапханамыз мынау республикаға деңгейде барып алғыс хаттарын марапатталып жатқан жайлары бар. Бұның барлығы сол біздің ұжымдастардың өздерінің жұмысына деген бір қызығушылығы деп ойлаймыз. Біз енді кешегі де мынау театрлар фестиваліне барып қатысып айтты. Мынау Мәншік пен Әлия батыр қыздарымыз бойынша қойылым қойды. Бірақ енді орын бұл жерге алған жоқ, бұра алғыс хатпен марапатталды. Дегенмен де бірақ биылғы жылға бізде тағы да әзіргі таңда екі қойылым дайын тұр. Келес ауданы бойынша мәдениет саласына қарасты 16 клуб мекемелері жұмыс жасаса, аймақта кітапханалардың жалпы саны 27-ні құрайды. Соның бірі аудандық кітапхана болса, тағы бірі аудандық балалар кітапханасы болып табылады. Ал қалған 25-і ауылдық елді мекендерде орналасқан. Осай деген Ербол Ермекбайұлы аудан орталығындағы негізгі мәдениет үйі биылғы жылы жергілікті бюджет есебінен күрделі жөндеуден өткізіліп жатқандығын жеткізді. Жалпы мәдениет үйінің мынау іргетасы сол 77-ші жылдан бастап қаланы пайдалануға берілген. Содан бері жұмыс жүргізіліп келе жатыр. Мына 2005 жылдары жаңағы не жасалынған күрделі жөндеу жұмыстарынан өткізілген. Бұл мерзім 6 айда біту керек. Әзірге жүріп жатқан құрылысты мерзімі. Осы мәдениет үйінің өзінде бізде қазір 7 үйірме жұмыс жасайды. Оның ішінде эстрада бар, театр бар, көркем сөз бар, сурет бар. Осында жалпы ауданда 58 үйірме жұмыс жасайды. 1700-ден астам үйірмеге қатысушылар бар. Бұл енді жазғы уақыттарда үйірмеге қатысушылардың саны азаяды. Себебі жаңағы балдар демалысқа шыққан кезде бұл үйірмеге жаңағы қатыспайды. Мына мектеп уақытсыз басталған кезде қайтадан қайтып келіп үйірмеге қатысады. Енді мынау былтырдан бері қазір үйірмелерді қатысады, бірақ жеке жеке келіп қатысады. Ол тоқтатып жатқан жоқ. Бірақ алайда жаңағы бір концерттік бір өздерінің әрбір өзінің клубында, ауылында қатысатын оқушылар бар ғой. Сол жерде клуб өздері бір концерт бағдарлама өткізген жоқ, себебі пандемияға байланысты оған рұқсат бермеді. Қазір 8 мәдениет нысандарын құжаттарын дайындап біз облыстық салалық басқармаларға табыс етіп қойғанбыз. Бірақ алайда қазір мынау қаржы тапшылығына байланысты болса керек, қазір мына жаңадан салынатын құрылыстарға қаржы қаралмады. Себебі біздің ауданымызды қазір жалпы осы аудандық мәдениет үйімен қосқан кезде 16 ауылдық мәдениет үйлері мен клубтар бар. Оның ішінде 9-ның ғимараты бар, қалғанында ғимараты жоқ. Ғимараты жоқ мекемелер, олар ауыл әкімдігінің акт залдарын осындай ғимараттарды пайдаланып отыр. Осындай ауылдық округ орталығында халқы көп шоғырланған ауылдық округтерге орталығынан мәдениет үйін салу бойынша біз жаңамыз құжат дайындағанбыз. Министрдің бұйрығына сәйкес жалпы 1000-нан астам халқы бар елді мекендерде мәдениет ошағы болу қажет. Ол бізде қазір 1000-нан астам
halk sanı 1000'den asqan yerli mekendir 19. Osı 19'na biz mediniyet üyderin nisanlarını jürgüzümüz, kurulsun jürgüzümüz gerek, so jerden aşuu kerek. Bul kazır 16'sı bizde kazır 25%'n kamtıp otur. Biz endi kelesi jılga tağı da jospurlap otur. Kazır osını kayta kujatta jaŋartuu boyunca. Ondan keyin bizde memleketik bağdarlamalarga usunus bergenbiz kazır. Жол картасы боюнча облустук бюджеттен, республикалык бюджеттен салынатын ғимараттар боюнча азыр энди карастырылып жатır. Эгер бизге багытын коюп берсе, биз келеси жылга тагы да ана құжаттар кайта жаңартып, кайта ұсынатын боламыз. Қазір біздің жалпы біздің қызметкерлер болсын, жалпы қоғамда болсын, жылда жолдауды асыға күтеді себебі жолдауда Президентimiz нақты қандай жұмыс атқаратыны, қандай жаңалық болатыны алдағы уақытта соның барлығын жоспарлап айтып беріп жатыр ғой. Сондықтан да қоғамның арасында да жалпы сол жолдауды асыға күтетін жағдай келді. Соның бірі енді мына кешегі жолдауда біздің мәдениет қызметкерлері үшін үлкен қуанышты жағдай болды. Президентimiz өзі айтып өткендей мынау мәдениет саласының кітапхана, мұрағат бойынша жаңа жүргізушілер, техникалық қызметкерлер рас бұлар неден тыс қалды. Енді жаңағы ең төменгі жалақыны 60 мың теңгеге көтеру, одан кейін 2025 жылға дейін 20% жылда көтеріп отыру, бұл есті біздің мәдениет саласына қызметкерлер қатты қуанды. Әрине, бұл жерде президентimiz осы мәдениет саласындағы жалпы экономикалық тұрғыдан және спорттық мәдениет жағы бұл жаңағы әлемге танытатын салалардың бірі болып саналады деп ойлаймыз. Сондықтан біздің мәдениет қызметкерлері кешегі осы жолдаудан кейін өздерінің жұмысына деген ықыластары, ынталары одан да қатты арта бастады. Себебі айлықтары көтерілгеннен кейін, олардың жалақылары көтерілгеннен кейін өмір сүру деңгейінің жақсаруы деп біледі. Сондықтан олар өте зор қуанышпен қабылдап және ол бойынша өздері мынау әлеуметтік желіде өздері сол мәдениет саласының оның ішінде жаңағы техникалық қызметкерлердің жалақылары көтерілген жөнінде президентке, үкіметке алғыстарын айтып жаңа әлеуметтік желіде де таратып жатты. Енді президент жалпы жолдауында 8 неге тоқтап өтті ғой, жаңағы осы індеттен кейінгі экономикалық даму қалай жасаймыз, білімнің сапасы бойынша, еңбек қатынастары бойынша, жаңағы жергілікті өңірдегі ішкі саясатты қалыптастыру бойынша осындай 7 негізгі басымдықтарды айтып өтті. Соның ішінде жаңағы кейінгі 5 бастаманы айтты. Жаңағы оның ішінде шын мәніндегі қызметкерлердің жалақысын өсуі, шағын кәсіпкерлердіңге жаңағы әлеуметтік көмек беру мәселелері деген мәселелер. Бұның барлығы біздің еліміздің дамуы үшін жасалып жатқан дүние деп жалпы менің өзімнің атынан және біздің мәдениет саласының қызметкерлері тарапынан толыққанды айта аламын. Себебі мәдениет саласы жалпы соңғы орында емес екен, оған көңіл бөлініп жатқанын білдірді деп ойлаймыз. Біз қызметкерлеріміз, біздің жалпы осы бөлімге қарасты барлық мекеменің қызметкерлерін барлығы солай қабылдады, солай түсінді. Себебі ешкім тыс қалып жатқан жоқ. Ол президентіміз соған қолдау көрсетіп жатқан, солардың әлеуметтік тұрмыс жағдайын дамуына, солардың үлесін арттыру үшін, еліміз үшін қызмет ететін тұлғаларға жалпы қызметкерлердің барлығының жағдайын жақсарту бойынша нақты
жолунда көрсөтүп берди. Аткаратын жумушумузда барлыгын басымдыктарга коюп айтып берди деп ойлойм. Китапканабыз бар, мына тилдер орталыгы бар, маанит үйүнүн кызматкерлери бар. Жалпы барлыгы кошулуп 150 кызматкер. Жерде деңгээлери жогору. Жана мына чыгармачылыгы онун ичинде 120'dan астам шығармашылық қызметкерлер бар. Қалғандары енді техникалық қызметкерлер, жаңа бағбаны бар, еден жұмысы бар, күзетші қарауылы бар дегенде. Енді 100% мен айта алмаймын, бірақ 90% жаңағы осы саланыңқы жоғары білімділер. Таңғы атып жыр айтатын біздің жыршылар бар, жырауымыз бар. Абай Бөрғанов деген ағамыз бар. Ұшқын ауылдық округіндегі Ұшқын ауылдық клубының сол жердің меңгерушісі. Одан кейін мына қазір сол театрда бізде жұмыс жасап жатқан Тұңғышбай Жаманқұловтың шәкірті мына Жангелді деген бауырымыз бар. Сол жерде жаңағы режиссер болып жүрген біздің Гүлбаһрам деген апайымыз бар. Осы халықтық атағын алуға кезінде еңбек сіңіріп жұмыс жасап қазір кейінгі жаңадан келіп жатқан жас ұрпаққа өздерінің жаңа тәжірибелерімен бөлісіп жүрген осы бауырларымыз, ағаларымыз бар. Осындай азаматтарымыз бар енді. Бүгінде аудан бойынша 12 ауылдық округ, 83 елді мекен және 531 көше бар. Бүгін таңға облыстық аномастика комиссиясына келесі ауданнан 8 елді мекен 5 мектептің атауын өзгерту бойынша ұсыныстар беріліп, оң қорытынды алынған. Осылай деген сала мамандары ауданда көшелерге атау беру 100%-ға өз шешімін тапқандығын айтады. Биылғы жылға аномастика мәселесінде мынау идеологиялық тұрғыдан ескірген бірнеше елді мекендеріміздің қазір атауын қайта заңдастыру бойынша жұмыстар жүргізіліп, қазіргі таңда облыстық аномастика комиссиясымен оң қорытынды алып, облыс әкімдігі мен мәслихаттың бірлескен шешімі сессиясында қаралып, қазір республикалық әділет министрлігіне тіркеуге үшін келісімге жіберіліп отыр. Бұл алдағы уақытта өз қорытындысын тіркеліп, қорытындысын аламыз деген ниетіміз бар. Бұл аномастиканы қозғап жатқан себебіміз қазір біздің ауданымыздағы мынау 8 елді мекеннің атауын өзгерту бойынша ғой негізінен. Бұл жерде анау халықтың көпшілігі аграрлық аудан болғаннан кейін мынау диқаншылықпен айналысады. Қазір мына мемлекетіміз осы диқандарға мынау субсидия беру мәселесінде қаралып жатқаннан кейін олар сол субсидия алу мәселесінде құжаттарын дұрыс болмағандықтан біразы жаңағы мемлекеттің көмегінен қалып отырған сияқты. Сондықтан да қазіргі таңда сол мәселені тіркелсе, осы диқаншылықпен айналысатын халық құжаттарын толыққанды заңдастырып, мемлекеттің өзі қажетті көмегін ала алады деген үмітіміз бар. Жалпы осы келес ауданы жаңадан құрылғаннан бері жалпы біздің ауданда 17 көше жаңадан атау берілді. 17 көшеге. Бұл жүзімдік ауылдық округіндегі, жүзімдік елді мекеніндегі 17 көшеге. Бұл атаулар жалпы біздің ауданымызда 531 көше бар. Адам атауын есімін беру қазір толық рұқсат жоқ. Себебі бұл жерде қазіргі біздің мынау тұлғаларымыз бар. Қазір президент әкімшілігімен келісілген республикалық аномастика комиссиясымен бірлесіп президент әкімшілігімен келісіп бізге бірнеше біздің тарихи ғұламаларымыздың есімдерін берген. Егер де адам есімін қоятын болса осындай тұлғалар мына жалпы біздің хандарымыз бар, билеріміз бар, батырларымыз бар, дәріп білмей жүрген солардың бәріміздің ғалымдарымыз барлығын топтастырып соларды ұсынып отыр қазіргі таңға. Бірақ алайда бұл тек қана олардың ғана атын берсін деген мәселе емес, бірақ біз жыл сайын осы өзіміздің ауданға жергілікті жерге белгілі тұлғалар бар, кезінде жақсы еңбегі сіңген тұлғалар бар, ол кісілердің аттарында батырларымыз бар, кеңес одағының батырлары бар,
Osılардың есімдерін біз бір жүйе қалыптасқан аномастикалық мәселеде сол ұсынамыз. Егер оны жаңа Республика аномастика комиссиясында бізде сол жақта отырған ғалым сол саланы зерттеуші ғалымдар соның барлығын толыққанды зерттеп, егер лайықты тұлға деп санайтын болса, президент әкімшілігімен келісілген жағдайда оған рұқсат береді. Мысалға біз осы былтырғы жылға екі нысанның аты бір мектептің, бір осы мәдениет үйінің жаңадан атау берді. Біздің Сағадат Нұрмағамбеттің есімін мектепке берді. Бір мектепке одан кейін осы жылған Ашырәлі Кенжейіт ағамыздың есімін берілді. Бұл кісі Қазақстан халық әртісі, осы елдің тумасы. Көптеген қойылымдарда ойнаған сол бұл жерде жаңа кейіпкерлер мынау соңғы уақытта сол Алматы қаласында өмір сүріп сол жақта өмірден өткен сол кісіні мысалға президент әкімшілігіне дейін ұсынып ол кісінің шын мәніндегі еңбегі осы мәдениет саласына сіңірген еңбегі болғаннан кейін осы мекемеге атауын беру болғаннан кейін оны президент әкімшілігі қолдап келісім берді. Енді кейбір жағдайлар болады, мынау халық арасында түсініспеушілік себебінен жаңа айтайық, Ашырәлі Кенжейітті мысалы алып келіп мектепке ұсынуы мүмкін да. Енді ол жерге рұқсат етілмейді, себебі ол сол саланың талай еңбегі сіңбеген болғаннан кейін мынау кейінгі тұлғалар бойынша анау тарихи біздің тұлғаларымыз бар ғой, жаңағы Бөгенбай, Қабыл, Майсынды батырларымыз, ол кісілерді әрине басқа нысандарға немесе жаңағы елді мекендерге немесе көшелерге ұсынып жатады. Ол енді өз кезегінде өзінің жаңағы комиссияда қаралып, егер қолдаған жағдайда ол беруге болады. Бүгінгі таңда қазір атауы жоқ көше жоқ. Әзір біз ең соңғы сол 17 көшеміз бар да, сол 17 көшеге былтырғы жылы атауын беріп болдық. Бірақ бұл енді алдағы уақытта да тағы да көшелерге жаңадан атау берілуі мүмкін. Себебі неге десеңіз, қазір ел өсіп жатыр, мынау ауылды жерлердегі бас жоспарларына өзгерістер енгізіп, жаңадан көшелер түсіп, жаңа үйлер салынуы мүмкін алдағы уақытта. Сол ондай жерлерге көшелер беріледі. Ол көшелерге тарихи тұлғалар болсын, немесе дәстүрлі атаулар бар, сол атауларды ұсынамыз. Абай Омаров, Нұрғанат Жарылқапай, қоғамдық телеарнасы.